Бүгінгі күні Екібастұз қаласында 72 мекемеден түрлі мамандық иелеріне 800-ден астам бос жұмыс орны жарияланған. Соның 10-ға жуық кәсіпорны жоспарлы түрде өткен жалпы қалалық бос орындар жәрмеңкесіне қатысты. Аталмыш жәрмеңке жұмыс істеп жүрген жұмыссыз азаматтар мен алимент бойынша берешегі бар тұлғаларға арналған. Бүгінгі жоспарлы түрде өтіп жатқан жалпы қалалық бос орындар жәрмеңкесіне Вершина, Горэлектросеть, Екібастұз Коммунсервис, жылу желілері жауапкершілігі шектеулі серіктестіктерімен қатар, тағы да басқа жалпы барлығы 10-ға жуық ұйымдар мен кәсіпорындар қатысып отыр. Жұмыс берушілер тігінші, күзетші, электрогаз дәнекерлеуші, электромонтер, инженер, эколог, дәрігерлер, мұғалімдер, тәрбиешілер, логопед, сатушы, жүргізуші, еден жуушы сынды тағы да басқа бос жұмыс орындарын ұсынды. Дәл осындай жалпы қалалық жәрмеңке осыдан 2 ай бұрын өткен болатын. Бүгінгі күні Екібастұз қаласы әкімдігінің халықты жұмыспен қамту орталығында 600 адам есепте тұр. Айта кетерлігі, сәуір айында өткен жәрмеңкеге 7 кәсіпорын атсалысқан. 80 адам жұмыс іздеп келді. Оның 34-і жұмысқа орналастырылды. Маусым айында жұмыс іздеп бос жұмыс орындарының жәрмеңкесіне келгендер қарасы аз болды. Шамамен жәрмеңкеге 9 адам қатысты, оның 2-і жұмысқа жолдама алды. Бос жұмыс орны жәрмеңкесі әлі де өтеді. Жұмыс іздеушілер сондай-ақ еңбек.кз порталына түйіндемесін қалдырып тіркеле алады.